Табысты болыңыз, сонда сіз қанша досыңыз бар екенін білесіз. Егер сіз адамға жаныңызбен сене алмасаңыз, онда сіз өз тәніңізге сенбейсіз. Мен жетістікке жету жолын білмеймін. Бірақ мен сәтсіздікке апаратын жол барлығына ұнамды болу ниет екенін білемін. Бақытқа кедергі келтіретін көптеген себептер бар, бірақ оның үшеуі қорқыныш, қызғаныш және күнә. Адам қайғылы кезде оған өзін тартуды ұсынбайды, бірақ оның төзімділігіне сүйсінеді. Әр адам тек бір адамды өзі қайта тәрбиелей алады. Құл жұмыс істейді, еркін адам еңбектенеді. Әдемі әйелдер көбінесе оларға деген сүйіспеншіліктен емес, бос әурешілікпен иеленуге тырысады. Егер адам сізді ренжіткеніңіз үшін сөксе, оның қызметі қанша тұратынын біліңіз, төлеңіз және енді онымен араласпаңыз. Егер сіз өзіңіз туралы жақсы ойласаңыз, сіз туралы жақсы ойлайтын басқа біреудің не үшін қажет? Ешкім ешкімді қалдырмайды, тек біреу алға шығады. Артында қалған адам өзін тастап кетті деп есептейді. Сізге әсер қалдырудың қажеті жоқ, сіз өзіңізді білдіруіңіз керек. Сені сүйген адам сенің дамуыңа үлес қосады, сүймейтін адам тоқтатады. Бақыт мен қалаймын, мен аламын және менде бірдей мазмұн болуы керек. Ер немесе әйел логикасы жоқ, дұрыс ойлау қабілеті немесе қабілетсіздігі бар. Мәңгілік махаббатқа шөлдеу емес, олардың сені бүгін сүйгенін тілейді. Тұрмысқа шыққанда сол бақытты есе сақта, мүмкін физикалық, психологиялық және іскерлік қасиеттер бірін-бірі толықтырып, дүниетанымы ұстанымдары мен сезімдері сәйкес келсе. Адам бақытты болуды қалай таңдаса, солай бақытты болады. Күйеу жігіт сияқты жүре бер. Ол күйеуің болған соң, онымен солай жүресің. Өзгертуге махаббат емес, адамгершілік кедергі болатын адам бақытсыз. Егер адам өзі туралы жақсы ештеңе айта алмаса, айтқысы келеді, басқалар туралы жаман сөздер айта бастайды. Махаббатсыз берілу күнә, сүйсең берілмеу күнә. Зерттеулерге сәйкес әйелдер ерлерге қарағанда 5% ақылды. Әйелдер көбірек ақмақтық жасаса, бұл олардың эмоционалдығына байланысты.
Егер сіз адамды білгіңіз келсе, оның жұмысты қалай бастағанын емес, оны қалай аяқтайтынына қараңыз. Жыныстық қатынас бұл интеллект сынағы. Ақмақтың жыныстық қатынасы да ақмақша болады. Жалқау үміттенеді, іскер адам әрекет етеді. Саған назар аударғанын қаласаңыз, таңғалдыр. Сіз туралы көп ойласын десеңіз, ашуландыр. Сізбен ұзақ уақыт сөйлесуді қаласаңыз, қызығушылығын тудырыңыз. Сүйікті адамыңда өзіңді таба білуің керек, одан өзіңді жоғалту емес. Көру үшін көзді ашу керек, көру үшін де ойлау керек. Махаббат әрқашан сүйікті адамнан қорқу менен бірге жүреді. Бірақ бұл жазадан қорқу емес, махаббат объектісіне сәйкес келмеу қорқынышы. Ол сізді жақсартады. Қайғыға бір себеп бар, жеке өсудің тоқтауы. Жақсы ақша табуды және қалаған адамыңызбен ұйықтауды үйреніңіз. Үйренбесеңіз, кез келген адаммен ұйықтайсыз. Бақытты болғың келе ме, ең болмағанда бірдеңе жаса. Егер үйде көңілдес пайда болған болса, демек үйде жарықшақ пайда болғаны. Көңілдесімен ұрсыспаңыз, ал жарықшақты түзетіңіз. Әйелге қамқорлық жасау сексуалдық талап қою емес, іскерлік және жеке қасиеттерді көрсету. Біз ереже бойынша өмір сүруге үйренгенбіз, бірақ біз ақылға және өмірге сәйкес өмір сүруіміз керек. Ал ереже бұл тек нұсқау. Саған кім жағымпазданса алдайды, сүйсе сатып кетеді. Ақмақ болып көрінуден қорықпа, ақмақ болудан қорық. Адаммен сөйлескенде оның өзі туралы жақсы пікірде екенін есте сақтаңыз. Сүйікті болғың келе ме, өзіңе ақша табуға рұқсат бер. Біреудің шаруасына араласпа. Сұраған кезде ғана көмектес. Депрессия өзі туралы ойлауға берілген. Қарым-қатынасты бұздың және жұмыстан шығарудың жалғыз дәлелді себебі бар. Қалыптасқан жағдайда жеке өсудің мүмкін еместігі. Достармен сөйлесу жағымды, бірақ жаулармен пайдалы. Біреудің бағалануына тәуелділік ең ауыр тәуелділік. Есіңізде болсын, ең жақсы нұр сіздің ақыл ойыңыздың нұры. Ол сыртын да ішін де жарықтандырады. Егер еркек қызғаншақ болса, олардан да жақсысы бар деп сенеді. Ер адам әйелді қаламаса, оны қанағаттандырмайды. Шынайы сезімдер жақсы жыныстық қатынастан кейін қалады.
Қателік жасаудан қорықпаңыз, қателер күнә емес. Кейде қателер жаңа нәрсені жасаудың жолы болып табылады. Рұқсат сұрамай-ақ қалағаныңызды жасаңыз. Олар кенеттен бас тартады. Бос адаммен араласқаннан гөрі жақсы кітаппен араласқан жақсы.